14 шағын аудан теңіз жағалауында Маңғыстау облысы жастар ресурстық орталығы кезекті көшпелі кеңес алаңы жобасын ұйымдастырды. Шараға нөмірі бірінші Ақтау қалалық емханасының терапевт, педиатр, гинеколог, психолог мамандар келді. Алаңға келген тұрғындарға дәрігерлер тегін кеңес беріп, қан қысымын өлшеп, қажетті ақпараттарды ұсынды. Маңғыстау облысы жастар ресурстық орталығы ұйымдастыруымен бүгін қала тұрғындары мен қонақтарына тегін кеңес алаңы өткізуде. Жалпы мақсатымыз осы біздің мемлекеттік бағдарламаларды, яғни сондай-ақ басқа да білікті мамандарды әр мекеменің шақыру арқылы халыққа тегін кеңес беру. Яғни айтқанда бұл кешкі уақыттарда өткізіледі. Осы жазғы күндері, демалыс күндері қала тұрғындары қыдырып жүріп өзі тегін кеңес ала алады. Жалпы бұл кеңес алаңы жобасы бізде 3 жылдан бері өтуде. Енді соңғы кеңес алаңы өткен кезде бізде 250 адамды тіркеген болатын. Яғни айтқанда сол кезде дәрігерлер өткізген кезде халық белгілі бір сұрағын қояды. Егер де қандай да бір күрделі мәселелер болса, ол әрі қарай өзі сол емханаға барып, толықтай, яғни айтқанда обследование жасайды дейді, сонда толықтай өзінің сұрағына жауап ала алады.